алейкум, құрметті оқушылар міне бүгін сілермен бірге жетінші класс Қарағалпақ тілі пәнінен келесі темамызды өтеміз бүгін сілермен бірге түпкіліклі тіркеушілердің қолданылуы һәм мәнілері деген теманы өтеміз оқушылар ядыңызда болса өткен сабақта тіркеушілердің шығысына қарай үш түрге бөлінетіығы хақында сілермен бірге білім алған едік ядыыста болса тіркеушілер шығысына қарай түпкіліклі тіркеуіш атауыш тіркеуіш ғам фейл тіркеуіш бо'лып үшке бөлінеді түпкіліклі тіркеушілер өзінің лексикалық мәнісінен лума ажыралып ешқандай мәні біл... білдірмейтіғын көмекші сөзлерге түпкілікті тіркеушілер деп айтатығын едік міне бұғын сілермен бірге түпкіліклі тіркеуішілердің қайсы сепліктегі һәм қандай аңлатып білім аламыз міне көріп тұрғаныңыздай түпкілікті тіркеушілер атау барыс шығыс сеплігіндегі атауыш һәм атаушылық қызметтегі сөздерменен бірге тізбеклесіп қолданылады бірінші атау сеплігіндегі сөздерменен ұшын сайын арқалы менен пенен бенен хаққында туралы бойынша кібі сияқлы тәрізлі себепті тіркеушілері қолданылып сол сөзлерге қатнаслы орын уақыт себеп затылық мәнілерді аңлатып келеді мысалы күн сайын оқыған кітапларым көбейіп атыр бұл жерде көріп тұрғаныңыздай сайын тіркеуші күн деген атлық сөзбенен дізбекілесіп, уақыт мәнісін білдіріп тұрыпты. білімім себеплі өз мақсетіме ерістім бұл мысалда себеплі тіркеуші білімім сөзі менен дізбеклесіп келіп білімім о'қушылар біліп тұрыпсыздар сілер білім яғни білімім тартымланып келген атау сеплігіндегі атлық сөзбенен дізбеклесіп келген хам бұл жерде себеп мәнісін аңлатып тұрыпты. екінші тіркеушіміз яғни екінші түпкіліклі тіркеуштің барыс сеплігіндегі менен таман дейін шейін шекем Салым тіркеушілері қолланылып, орын, уақыт, мұғдар, һәм қарсылықлы мәнілерді білдіреді. мысалы мектепке шекем сәубетілесіп бардық бұл жерде шекем тіркеуші мектепке яғни барыс сеплігіндегі атаушы сөзбен дізбеклесіп келген Ам бұл жерде мектепке шекем яғни орын мәнісінде қолданылып келген екінші мысалымыз оқушылар бір біріңізден екі метрге шекем аралықты сақлауыңыз тез. демек оқушылар бұл жердегі біздің тіркеушіміз, екі метрге шекем яғни шекем тіркеуіші келіп бұл екі метрге яғни барыс сеплігіндегі атлық сөзбенен дізбеклесіп келген хам мұғдар мәнсін білдіріп тұрыпты. үшінші сеплігіміз шығыс сеплігіндегі сөзлерменен гөрі аслам тіркеуішлері қолданылып уақыт салыстыру ham күшейтушілік мәнілерін білдіріп келеді мысалы бүгін кешегіден көрі көп менет еттім бұл жерде бөрі тіркеуші кешегіден деген ә, шығыс сеплігіндегі рәуіш сөзбенен дізбеклесіп келіп бұл ә, күшейтушілік мәніде қолданылған міне оқушылар сілермен бірге түпкілікті тіркеушілердің қайсы сепліктегі сөздерменен тізбектесіп келетұғыллығы ham ularnin manilari haqinda алдық. oldiқ mana осы білімlерімізді еледе kеңейту үшін сабақлығымыздағы 28-ші шынығуға дiққат аударамыз шынығудағы берілген сөзлерді оқып қара хәріппен жазылған тіркеушілердің қайсы сепліктегі сөзбенен қолланып келгенін ham оның қандай мәні аңлатып тұрғанын анықлаймыз қара хәріппенен жазылған сөзлерді теріп ішінен мысал ретінде жазып шықтым мысалы бірінші гапіңізде селон атауы жөнінде деген мысал берілген атауы жөнінде бұл атау сеплігіндегі сөзбенен дізбеклесіп келіп затлық мәніні аңлатып тұрыпды екінші мысалда бәрінен де бетер бұл жерде бетер тіркеуші шығыс сеплігіндегі сөзбенен дізбеклесіп келген һәм күшейту мәнісінде қолданылған кейінгі мысалда түні менен бұл жерде атау сеплігіндегі сөзбенен менен тіркеуші тізбеклесіп келіп уақыт мәнісінде қолданылған кешке дейін бұл жерде дейін тіркеуші кешке яғни барыс сеплігіндегі сөзбенен тізбеклесіп келіп уақыт мәнісінде қолданылған сіз үшін атау сеплігіндегі сөзбенен тізбеклесіп себеп мәнісінде келіп тұрыпты жақынлаған сайын бұл жерде сайын тіркеуші атау сеплігіндегі сөзбенен келіп уақыт мәнісін аңлатып келген көріскеннен бері бері тіркеуші шығыс сеплігіндегі сөзбенен тізбеклесіп келген һәм уақыт мәнісін аңлатып тұрыпты кейінгі мысалымызда көрсетуі бойынша бұл жерде атау сеплігіндегі сөзбенен тізбеклесіп келген бойынша тіркеуші хам себеп мәнісін аңлатып тұрыпты міне оқушылар бұл шынығуды сілерде де сабақлығыңыздан оқып ауыз екі ұсылда сындай етіп орындасаңыз болады оқушылар енді дәптерлерімізді ашып сабақлығыңызда берілген 29- тоғызыншы шынығуды көшіріп жазамыз бұнда көп нохаттың орнына тіркеушілер берілген міне сол тіркеушілердің қайсысы сәйкес келетұғын болса мәнісіне қарай орынларына дұрыс қойып шығамыз мысалы тіркеушілер менен пенен бенен дейін шейін шекем сайын гөрі бері берлі туралы үшін сияқлы тіркеушілері берілген бірінші мысалды айтып өтемен, бірінші ғапте, мен достым орынбай көпнат қойылған аты жақтан кеатырман енді оқушылар ойланып тесілі тіркеушілердің қайсы көп нұқаттың орнына сәйкес келеді соны орнына қоямыз мен достым орынбай менен аты жақтан театрман. демек бұл жерде көп нұхаттың орнына менен тіркеуші қойлады орынбай атлық сөз һәм атау сеплігінде келіп затлық мәніде қолданылған міне оқушылар класста дәптерлеріңізге орыланатын шынығуды іслеп болғанңыздан кейін түпкіліклі тіркеушілердің қайсы сепліклермен байланысатұғын олардың қандай мәнілерді аңлатып келгенін осы шынығу еле де толығырақ біліп алсаңыз болады енді бүгінгі үйге тапсырма 30-шы шынығуды орындаймыз шынығуды көшіріп жазып тіркеушілердің астын сызамыз олардың қандай сепліктегі сөздерменен дізбеклесіп келгенін ғам олардың мәнілерін анықлаймыз. шынығуыңыздың бірінші гапін үлгі ретінде ол күндегіден көрі бүгін ертерек тұрып баласының мотоциклі тұрған жайға кірді демек бұл гәпте көрі тіркеуіші берілген күндегіден яғни шығыс сепілігіндегі сөзбенен байланысып кешегі күнді бүгінгі күнменен неқылы жатырыты яғни салыстырып жатырыты демек бұл жерде салыстыру мәнісін аңлатып тұрыпты міне оқушылар шынығуды ұсындай етіп өздеріңіз дәптеріңізге көшіріп жазып ...давам еттіресіз. ettirasiz менен бүгінгі сілермен тазат таза темамызды сабағымызды жумақлаймыз келесі сабақларда ұшырасқанша хош сау саламат болың